Аргентина құрамасының бұрынғы капитаны және бас бапкері Диего Марадона 60 жасында өмірден озды. 30-шы қазан күні ол соңғы рет туған күнін атап өтті. Даңқты футболшы Буэнос-Айрестегі үйінде жүрек талмасынан көз жұмған. Дәрігерлер спортшының үйіне шұғыл келіп жеткенімен өмірін арашалап қала алмаған. Айта кетейік, Аргентина президенті Альберто Фернандес футбол жұлдызы Диего Марадонаның қайтыс болуына байланысты аза тұту күнін жариялады. Ол сәрсенбіден бастап алдағы 3 күнге созылады. Осыған байланысты елде ойын-сауық шаралары тоқтатылды, тулар төмен түсірілді. Телеэфирде спортшының өмірі, мансабы және оның жеңістері туралы бағдарламалар көрсетіледі. Естеріңізде болса, қарашаның басында Марадонаның үйіне қан кетіп ауруханаға жатқызылған еді. Кейін 11-ші қараша күні үйіне жіберілген болатын.